Армысыздар, қадірлі мен дағайын, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тажмұханова. Кадр тапшылығы мектептер мен балабақшаларды жөндеу осы мәселелердің білім басқармасының алқа мәжілісінде шенеуніктер талқылады. Қостанай облысының әкімі аудан қала әкімдерінің назарын ауылдарға мамандар тарту үшін тұрғын үй құрылысына аударып, сонымен қатар білім бөліміне жаңа мектептердің құрылысын қатаң бақылауға алуды тапсырды. Өйткені келесі жылы облыста бірден 6 білім ошағы салына бастайды. Қостанай облысының мектептерінде қазірдің өзінде мұғалімдердің жетіспеуі байқалуда. Ауылдық білім беру ұйымдарында 28 бос жұмыс орны бар. Мәселен, Амангелді, Денисовский, Жетіқара, Меңдіқара аудандарында Рудный, Лисаков және Арқалық қалаларына білікті мамандарға жет. Сондай-ақ мектеп директорларына да жұмыс орындары бос. Мектеп директорларына қажеттілік 45 адамды құрап отыр. Тағы да әкімдіктерге тұрғын үй құрылысын белсенді түрде салуды тапсырамын. Федоров ауылында бір пәтер, Жетіқарада екі пәтер. Бұл өте төмен көрсеткіш. Биылғы жылы 108 білім нысанының жөндеу 7 миллиард теңге бөлінді. Қостанай облысының білім басқармасы бүгінде оларда 12,16 миллиард теңгеге мектептер, балабақша мен колледждерді жөндеуге 26 дайын жабдық сметалық құжаттама бар екенін атап өтті. Соңғы мәліметтер бойынша 2023 жылға оның 14-ті 3 миллиард теңгеге күрделі жөндеуден өткізу қолдану көрсетілген. Қосымша білім беру объектілеріне келетін болсақ, биыл шамамен 69 миллион теңгеге 4 ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілген. 2023 жылы тағы 6 қосымша білім беру ұйымы 193,4 миллион теңгеге ағымдағы жөндеу, сондай-ақ 400 миллион теңгеге жуық сомаға музыкалық аспаптарды, жиһаздарды, компьютерлік техниканы жаңғыртуға жет. Осы бастамаларда қолдауыңызды сұраймыз. Қосымша білім беруді дамыту жастарды жұмыспен қамтуды ұйымдастырудың қоғамға жат мінез құлық алдын алудың өте маңызды сегменті болып табылатынын ескерткіміз келеді. Сондай-ақ Бейімбет Майлин атындағы және Жетіқара ауданындағы өнер мектептерін, Қарабалық ауданындағы балалар шығармашылық үйлерін, Арқалық және Лисаков қалаларындағы балалар музыкалық мектептерін, Рудныйдағы даму және шығармашылық сарайын қалпына келтіруге де қаражат қажет. Жыл сайын сіздерге 2 миллиард теңге бөлеміз, автобустар, жиһаздар аламыз. Тізімді өзгерту керек. 2 жылдың ішінде техниканы шыңдап жаңарттық, басқа қажеттіліктерге көшу қажет. Облыс әкімі назар аударатын тағы бір көрсеткіш ТЖКБ ұйымдарының түлектерін жұмысқа орналастыру. Бүгінде ол 75% ғана құрап отыр. Әсіресе Арқалық политехникалық, Денисов кәсіптік және Қарасу ауыл шаруашылық колледждері туралы мәліметтер аз. Сондай-ақ Архимед Мұхамбетов білім саласының қызметкерлеріне жаңа мектептердің құрылысына қатаң бақылауға алуды тапсырды. Ағымдағы жылдың тамыз айында олар Қостанай және Қарабалық өңірлерінде 2 мектептің құрылысын бастады. Олар келесі жылы тапсырылады. Сонымен қатар 2023 жылы облыста 4800 орындық тағы 6 мектептің құрылысы басталмақ. Бейімбет Майлин ауданына қарасты Тобыл ауылында көптен бері айтылып келе жатқан ауызсу мәселесі жазғы уақытта шешімін табуы мүмкін. Шенеуніктердің айтуынша, бұл үшін екінші су құбыры стансасын салудың жобалық сметалық құжаттары әзірленген. Егер жоба барлық мақұлдаулардан өтсе, онда барлық жұмыстарға 2 миллиард теңге болуы қажет. Қостанай облысының әкімі Тобыл кентінің тұрғындарымен кездесуінде бұл мәселеге көмектесуге уәде берді. Тобыл елді мекенінің тұрғындары Қостанай облысының әкімінен жазғы уақытта ауыз су мәселесін шешуді сұрайды. Көп жылдар бойы көп қабатты үйлерде тұратындар ауыз судан қиындық көріп жүрген алға тартуда. Ал аудан басшысы қосымша су тазарту қондырғысын қайта жаңғырту және салу жобасы сараптамадан өтіп жатқанын атап өтті. Болжамды сомма 2 миллиард теңгеге жетіп отыр. Күніне 2 куб су өндіріледі. Дегенмен суғару науқаны басталған кезінде бұл жеткіліксіз болып қалады. Суғаруға кететін судың қорын азайтуға жет. Өйткені ең бірінші орында ауыз су болып отыр. Ауылдық елді мекен үлкен, бұл жерде тұрғындар орталыққа қарағанда көбірек. Ауыл тұрғыны Павел Абрамов облыс әкімінен абаттандыру бойынша сұрақтарын қойды. Ауылда мүгедек арбасымен жүру мүмкін болмайды, себебі ауылда жаяу жүргіншілерге арналған жол мүлде жоқ дейді. Аудан әкімінің айтуынша 1,5 шақырым жаяу жүргіншілер жолы үшін кемінде 40 миллион теңге қажет. Олар сметаны дайындап қойған. Сондай-ақ Школьная көшесінің жарықтандыруы да айтыла кетті. Тобылдықтардың көкейіндегі сұрақтар жарық мәселесі, көшеге 27 шам орнатылған айтылды. Облыс орталығындағы тұрғын үй бағдарламасы жүзеге асып жатыр. Бұл жобалар Рудныйда және Қостанай ауданындағы Тобылда да жүзеге асты. Отбасы банкі салымшыларының саны бойынша өз ауданыңыз Аят ауылын қарау керек. Егер де салымшылар саны көп болса, қарастырып көруге болмақ. Шенеуніктердің айтуынша, отбасы банкі қазірдің өзінде Аят ауылындағы салымшылардың жобалық сметалық құжаттама әзірлеп жатыр. Бір шаршы метрдің алдын ала құны 240 мың теңгені құрап отыр. Сондай-ақ Тобыл кентінің тұрғындары республикалық маңызы бар жолда қайта жаңғырту байланысты қарқындылығы артқан жолдардың кейбір учаскелерінде автокөліктердің қозғалысын шектеуді сұрап жатыр. Облыстық жол басқармасының басшылығы бұл мүмкіндіктерді қарастыруға уәде беріп отыр.
Қостанай облысының полицейлері бір тәулікте 1500-нан астам құқық бұзушылық танықтады. Бүкіл республикадағыдай облыста да құқықтық тәртіп операциясы басталды. Қостанайлық полиция қызметкерлері оның міндеттері мен мақсаттары туралы айтып, бірінші күні қандай құқық бұзушылықтарды анықтағанын әңгімеледі. Қостанай облысының аумағында 9-11 қараша аралығында полицейлер құқықтық тәртіп жедел алдын алу шарасын өткізуде. Операцияны Ішкі істер министрлігі қолға алған, яғни барлық облыстарда жүріп жатыр. Бір күн бұрын Қостанайда арнайы кездесу өтіп, қалалық Ішкі істер басқармасының қызметкерлері шараның мақсаты айтылған болатын. Бұл шараның мақсаты облыс орталығындағы көшелер мен қоғамдық орындарда сондай-ақ шетел азаматтарының тұрғылықты жері бойынша тексеру жүргізуді қамтамасыз ету, көшелердегі және қоғамдық орындардағы қылмыстарда ауыр және аса ауыр қылмыстарды анықтау, іздестіру жүрген адамдарды анықтау, сондай-ақ шетел азаматтарын тексеру. Белгілі болғандай, алғашқы күні Қостанай облысының полицейлері іздеуде жүрген 4 қылмыскерді құрықтап, 11 қылмыстың бетін ашқан, 582 құқық бұзушылық анықталды. Қоғамдық орындарда ішімдік ішкен 151 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылып үлгерді. Тыныштықты бұзудың 20-дан астам фактілері тіркеліп, қару-жарақ иелерінде тексеріліп жатыр. Қала аумағында 4588 азаматта қаруға рұқсат болса, оның 443-і винтов, 2881-і тегіз ұңғылы қарудың иесі. Ағымдағы жылдың 10 айдың қарудың сақтау ережесі бұзудың 165 фактісі анықталған. Жақында сейфтен тыс қаруды сақтаудың 2 фактісі анықталды, яғни иелері аңшылықтан келген соң оны арнайы орынға салмаған. Бұл өрескел құқық бұзушылық болып саналады. Құқық қорғау операциясының бірінші күні қаруды заңсыз иемденген, берген және сақтаған үшін тағы 4 адам жауапқа тартылды. Жол қозғалысы ережелерін сақтамаған көп көңіл бөлінеді. Бір тәулікте жүргізушілердің жылдам арасында 27 факті тіркелді. Жауапкершілікке 70-ке жаяу жүргінші тартылып үлгерді. Өңірдегі операцияға 1000-нан астам полиция қызметкерлері жұмылдырылған. Оныншы қараша халықаралық зағиптар күні ретінде атап өтіледі. Бұл дата көзден бір жола айырылып қиын өмірлік жағдайға тап болғандарға қоғамның назарын аударуға арналған. Қостанай облысында қазақ зағиптар қоғамының бөлімшесі 85 жылдан бері өмір сүріп, дүниені көрмей толыққанды өмір сүруге тырысатындардың бас қосатын орнына айналып үлгерді. Елнар Адыназарова 2 жылдан бері Қазақ зағиптар қоғамының Қостанай филиалындағы цифрлық сауаттылық сабақтарын жүргізеді. Кейіпкеріміз 10 жасында торлы қабықтың зақымдануынан көрмей қалған. Бірақ Елнараның айтуынша заманауи өмірге әбден бейімделуге болады. Арнайы дыбыстық бағдарламалардың көмегімен ноутбук пен смартфондарды меңгеріп алған. Мен бұл жерде не үшін сабақ беріп жүрмін деген сауал келеді. Мен мұнда неге сабақ беріп жүрмін деген жауап беретін болсам, менің бар мақсатым зағип жандардың цифрлық сауаттылығын ашу, сонымен қатар смартфондарда қолдану алдын ала қамтамасыз ету. Өйткені заман көшінен қалмау керек, өміріміз телефонмен байланысты. Қазақ зағип жандар қоғамы биыл 85 жылдық мерейтойын атап өтуде. 13 қарашада халықаралық зағиптар күніне атап өтуді ұйғарған. Бұл мерекеге оның Қостанай филиалында дайындық үстінде. Қазір мұнда 728 мүгедек тіркелген, басым бөлігі бірінші және екінші топтағылар. Ал Қостанайдағы Журовлева көшесіндегі мына шағын бөлме бұрыннан дүниені көрмей толыққан өмір сүруге тырысатындардың бас қосатын жеріне айналған. Мұнда олар Брайл қарпімен жазуды және оқуды үйренеді. Жақсысы, мүгедектер күнделікті өмірдің қиындығына қарамастан бейімделеді, қоғамның белсенді мүшесі бола алады. Бізде спортшылар, хор мүшелері де бар. Қоғамдағы вокалдық топқа 13 адам қатысады. Валентина Бракаренко маңызды вокалистердің бірі. Бұл әртістердің бірде-бір қойылымы онсыз өте алмайды. Мен бала кезімнен ән саламын, әнді сүйемін, атанам ән салды, мен де ән салғым келеді. Зағип жандардың ән шырқап жүргендеріне бір жылда толмаған, бірақ қабілеттері өте жоғары. Қазір олардың басты арманы сахнаға киіп шығатын киімдері толыққанды болуы. Әскери борышты өтеу әр президенттің борышы. Қостанай облысынан бір жылда 1000-ға жуық жас сарбаз отан алдындағы борышын өтеуге аттанады. Кезекті аттандыру жеңіс саябағында орын алып, 50-ге жуық сарбаз салтанатты түрде отар әскери бөлімшесіне аттанды. Өзімен сапарлас болып кетіп баратқан барша жолдастарыма ел алдындағы борышты аман есен өтеп келуге дендерің сау болып бірге келуді нәсіп етсін. Көп көп рахмет. Қостанай облыстан күзде 1000-ға жуық 18-ден асқан ер жігіттер әскери борышын өтеуге аттанады екен. Әскери шақырылым бір жылда 2 рет жүзеге асады. Қазір күзгі шақырым әлі де жалғасуда. Ал Отар қаласына аттанғалы отырған жас сарбаздарға салтанатты шығарып салу кеші бұйырған екен. Кеше Қостанайдан 50-ге жуық адам Отар қаласындағы әскери бөлімге аттанды. Сарбаздардың назарына концерттік бағдарлама қойылып, келушілер ақжолтай тілесті. Ал офицерлер мен сарбаздар салтанатты саптық жүріспен өтіп әскери құрмет көрсетті. Өңірімізде әскерге өз еркімен барғысы келетіндердің қарасы қалың көрінеді. Қазіргі Қостанай облысы бойынша, Қазақстан бойынша әскерге шақырушылардың талпыныстары өте жоғары деп айтуға болады.
Өткені біздің жастардың құлшыныштары бар. Біз оларға интернет жүйесі арқылы нелерге агитация жүргізу арқылы оларға әскердің қандай тиімділігі, олардың әскерге қандай жақсылықтары бар, бәрін түсіндіріп өткізіп отырамыз. Әскерге аттанған сарбаздардың бес қаруы сайланбаса да қанжығалары құттықтаулары мен қошеметке майланды. Облысымыздан жолға арналған әскери ас пен киім-кешек толық беріліп, әскери формалары нөмірі 5 киім үлгісімен жабдықталды. Мысалы, мынау шекара қызметтері өздері киімдерін өзі анжақта жабдықтайды. Мынау ұлттық ұлан өздері жабдықтайды. Біздің қазіргі жіберіп отқан әскеріне қарулы күштері қорғаныс министрлігіне бағынышты. Сондықтан біз Қостанай қорғаныс министрлігі оларды киіндіріп жіберуге мақсаттымыз, міндеттіміз. Әскер қатарына қазіргі таңда білімді мамандарға жет, өткені білімді сарбаз ұлттың жұрттың нақ қорғаны. Отар қаласына аттанып бара жатқан 50 сарбаздың арасында IT, құрылыс және техника, тіпті дарынды өнер жолын қуғандар да бар. Мәселен, Назипа Құлжанова атындағы Торғай гуманитарлық колледжінің түлегі Амандық Бейсенбаев ұлттық аспаптың құлағында ойнайтын таптырмас жас маман. Ел намысы, ер намысы демекші, осы отан алдындағы борышымды өтеп келуге, тәртіпке бағынған құл болмас деп атам айтқасын, осы бір бойымдағы міндеттен абыроймен өтеп шығуға бел байладым. Ал келер жылдан бастап отан алдындағы борышын адал атқарғандарға жоғарғы оқуға түсу кезінде жеңілдіктер қарастырылмақ. Жеке қасиеттеріне, үлгілі тәртібіне және мерзімді әскери қызметін өтеу кезіндегі жауынгерлік даярлықта қол жеткізген жоғарғы нәтижелеріне қарай әскери қызметкерлерге жоғарғы оқу орнына грант есебінен тегін жоғарғы білім алуға мүмкіндік беріледі. Алматы қаласында қорғаныс министрі мен сосын білім жоғары білім басқармасының министрі үлкені және осы бүкіл облыстың әскери кафедра басшылары және ректорлар университеттің ректорлары үлкен кездесу болды. Сол кездесу кезінде мынау қорғаныс министрлігі мен және білім жоғарғы білім министрлігімен меморандум қойылды. Қорғаныс министрлігі тиісті ережелерге өзгеріс енгізу жұмыстарын бастап та кетті. Жобаны іске асыру 2023 жылдан басталады. Мұндай жеңілдіктер қазіргі уақытта борышын өтеп жүрген азаматтарға және 2022 жылы әскерге шақырылатын сарбаздарға берілетін болады. Ал Қостанайдан аттанып кеткен сарбаздарға ақ жол мен табандылық тілейміз. Елдің іргесі берік болғай. Виктор Баташ, Аслан Бекмет, Алау телеарнасы. Осындай ақпараттармен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.